Автокөлікті кім айдап жатыр қазір? Мен қасында отырмын. Мен не үшін отырмын мына жерде? Мен Сіз үйретіп айтып жүрмін. тұрсыз ғой, жүргізушімін деп, дұрыс па? Автокөлікті кім айдап Жоқ, жатыр? вообще-то жүргізушімін. Менің сұрағыма жауап берші: автокөлікті кім айдап жатыр қазір? Мен айдап Курсант жатырмын, жүргізіп ал. жатыр. Енді мен сізге, мен сізбен сөйлесу не міндетті емес. Неге міндетті Е, емес? сен Мен білмеймін автошколаны ғой, мен тоқтатып жаңа тұрған. Азамат, мен емеспін, мен инспектормын. Сатшы Түсінікті ма өзі. сізге? Түсінікті ма сізге? Түсінікті. Түсінікті ма? Сіз маған ескерттіңіз ба, немен, ұялы телефон ма немесе видеорегистратор ма түсіріп жатырмын деп ескерткен жоқсыз, дұрыс па? Мен Ал енді менің мына камера постоянно қосылып тұрады. Иә. Түсінікті ма? Ал Сіз неге, сіз маған түсіріп тұрсыз видеокамерамен? Неге мен түсірмеймін? Не үшін сіз Мен түсіресіз? өзімнің Сіз құқығымды менен қорғамаймын рұқсат ба? сұраған жоқсыз ғой, дұрыс па? Мен сенен не үшін рұқсат Азаматша, сұраймын? сіздің құжатыңыз бар ма, жоқ па? Жоқ. Жоқ па? Бар. Соған құжатсыз Түспей тұра автокөлік тұр. Бар, бар. Соған жүргізуші куәлігіңіз бар ма? Жүргізуші Ей, сен куәлігім не жоқ, машина әлі тоқтатып алған жоқпын. тұрғанды Азамат, қарашы. сізге тағы айтып айтамын, емеспін мен сізге, мен инспектормын. Кім, кімге айтып Түсінікті ма отырсың? сізге? Мен сізге айтып тұрмын, мен Мен саған ей дедім ба? Е, не деп тұрсыз е демей? Бар құжаттар деймін мен саған. Мен сізге тағы айтып айтамын, мен Мен сізге әлі сөйлесуге алған құқығым жоқпын жоқ. праваны, мен үйреніп жүрмін вождение. Қандай машинаны тоқтатып тұрсыз? Қандай машинада? Опель Вектор автокөлігін тоқтатып тұрмын. Жан жағын Түсінікті ма оқыдың ба? сізге? Түсінбедім. Жан жағын оқыдың ба? Барлықтан мен ештеңе оқыған жоқпын жан жағын. Түсінікті ма Көрмей ма сізге? көзің? Азамат, сіз не үшін сұрақ қойып тұрсыз маған? Кедергі жасап тұрсыз менің жұмысыма, түсінікті ма сізге? Мен, сен менің курсантымды тоқтатып тұрсың. Мен қалай Мен жауап сіздің бермеймін курсантыммен курсантыма? сөйлесіп тұрмын мен сізге. Сіз не Е, үшін курсант. мен сізге тағы айтып айтамын, сіз не үшін, сіз видеокамераға түсіріп тұрсыз? Құжаты бар ма сотканың? Бар. Ұялы телефон қайсы, көрсете қойыңыз. Мен қасымда емес. Ұрланған телефон шығар мүмкін, қалай қалайсыз? Айфонды кім ұрлайды қазір? Білмеймін.